Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Құрмалас сөйлем синтаксі бойынша келесі 10-шы дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі дәріс тақырыбы келешек көсемше формула етістіктің А, Е, И қатысуымен құралатын сабақтас құрмалас сөйлемнің семантикалық, грамматикалық сипаты, басқа типті сөйлемдермен функциялық қарым-қатынасы және көсемшенің ғала-гелі формуларының сабақтас құрмалас сөйлем құруға қатысы, сөйлемнің бұл түрінің семантикалық, грамматикалық сипаты және басқа типті сөйлемдермен функциялық қарым-қатынасы. Көсемшенің А, Е, И тұлғасының тілдегі қызмет аясы ып, П тұлғасының қызметімен бірдей дәрежеде болғанымен, оның тілдегі қолданылу жиілігі өте төмен. Профессор Сауранбаев көсемшенің ып форманты түрін үнемді түрі деп, ал Е, А, Е тұлғасын үнемсіз түрі деп атайды. Аталған жұрнақ өткен шақ көсемше сияқты бірыңғай баяндауыштық, бірыңғай пысықтауыштық қызметте кездеспейді. Сонымен қатар, П тұлғасының қатынасуымен жасалатын сабақтастың түрлерін жасауға түгел қатыса алмайды. Әсіресе, сыңарлары бір-біріне тұлғалық жағынан тәуелді болғаны болмаса, мағыналық жағынан өз дербестігін сақтап тұратын П тұлғасы арқылы құрмаласқан үлестес сабақтас сөйлем жасауға мүмкіндігі жетпейді. Өйткені көсемшенің бұл түрі П тұлғасына қарағанда әлде қайда тиянақсыз болып келеді. Келесі жалпы айтатын болсақ, осы екінші түрін тоқталатын болсақ, біздер көптеген еңбектерді қарастырып жүрдік. Сол синтакстік еңбектерде А, Е, И форматты көсемшенің қарсылықты бағынқыл сабақтас сөйлем жасай алатындығы айтылған. Оны мына мысалмен дәлелдеп өтейік. Кейбір сұрақтар бола тұра, Сырбайдың Масақбай туралы айтқан сөздерін Естай бөлген жоқ. Келесі мысал. Күн көрісі біреуге байланысты бола тұра, ол жақсы ат мінуді, жақсы киім киюді ұнатады. Яғни, бұл сөйлемдерден біздер А, Е, И форматы көсемшесінің қарсылықты бағынқыл сабақтас сөйлем жасап тұрғандығына дәлел ретінде айтып отырмыз. Профессор Қайырболат Есенов 60-шы жылдардың өзінде көсемшенің А, Е, И тұлғасы қарсылықты бағынқыл сөйлем жасауға сирек қатынасатындығын айтқан. Ал қазіргі таңда әдеби тіліміздің стильдік тәсілдерінің кеңеюіне байланысты көсемшенің де синтакстік қызметі арта түсті. Соның нәтижесінде жоғарыда ғалымдар көрсеткен А, Е, И жұрнағымен қатар көсемшенің П формасы да қарсылықты бағынқыл сабақтас жасауға қатыса бастады. Яғни бұл Есеновтың зерттеулер негізінде айтылған пікір екен. Ол пікірімізді мынадай мысалмен дәлелдей өтсек. Балаң өлді дегенді естіген ақын талып құлап, май өкшеден жіберген дәрі де көмек етпепті. Келесі жалпы осы А, Е, И форматының себеп бағынқы сабақтас сөйлемнің бағынқы компонентінің баяндауышы көсемшенің А, Е тұлғасымен жасалады. Ол мезгілді уақытында келе алмай, біз біраз уақыт кешігіп қалдық. Яғни бұл мысалда себебін білдіріп тұр. Келесі, шартты бағынқыл сабақтас құрмалас сөйлемдерді жасауға көсемшенің И тұлғасының болымсыз түрі қатысады. Мысалы, бұл деректерді білмей, жер астынан соңыра қанша мұнай қорын алуға болатын есептеу мүмкін емес. Немесе, оқушы өз өнерлерін жұмсап, жемісін татпайынша, әр жақты білім беру жүзеге аспайды.
Мезгіл бағыныңқылы сөйлемді жасауға А, Е, И тұлғалы көсемше қатысады. Шай жиыла бере, Абай жастыққа құлай түсті. Келесі. Амал бағыныңқылы сабақта сөйлем А, Е тұлғалы көсемше арқылы жасалады. Қалжыңы, күлкісі араласа, шай көңілді ішілді. Яғни, көсемшенің А, Е тұлғасы мен сабақтас құрмалас сөйлемнің себеп бағыныңқылы, шартты бағыныңқылы, мезгіл бағыныңқылы және амал бағыныңқылы сабақтас құрмалас сөйлем жасауға септігі бар екендігін осы мысалдарды оқу барысында дәлелдеуімізге болады. Келесі, біздер білетін көсемшенің ғалы келі формалары да бар екен. Яғни осы көсемшенің ғалы келі формалары сабақтас құрмалас құруға қатысалады дейді. Баяндауыштары аталған тұлғаларда келетін бағыныңқы компонент әрдайым кейінгі тиянақты компонентке мағыналық жағынан да, тұлғалық жағынан да бағына, соның бір мүшесіне меңгеріле байланысады да, жай сөйлемдегі қалыпты пысықтауыш тәрізді болып тұрады. Мысалы, Дәулет армияға аттанғалы Марфуға Кентоғайға келмеген еді. Жай сөйлемдерді бір-бірімен сабақтастыра құрмаластыру функциясында ғалы келі, қалы келі жұрнақты, келі шақтық көсемшенің жұмсалуын профессор Қордабаев соңғы уақыттардағы қолданылып жүрген қызмет түріне жатқызады. Білдіретін мағынасына қарай, көсемшенің бұл түрі түркітан әдебиеттерінде бірде мақсатты көсемше, бірде келі шақтық көсемше деген атаумен аталатындығын атап өткен. Ал соңғы кездегі синтаксиске байланысты, оның ішінде сабақтастыра құрмаластыру ғалы келі, қалы келі жұрнақтарының келі шақтық жұмсалуына байланысты да соңғы еңбектерде де дәл осыны, яғни Қордабаевтың ұстанымы бойынша біздер оқытып жүргенімізді айта кетуімізге болады. Ол басыңқы жай сөйлемнің екі түрлі мағыналық қатынаста тұрады. Бірінші басыңқы компонентте баяндалатын іс-әрекет жай күйдің қай мезгілден бері солай бола бастағанын, яғни оның басталуын, шегін білдіреді. Мысалы, бұл екеу Ділданың ауылына барып қайтқалы, Дәрмен өзінше бір есеп ойлауда болады. Яғни, бұндағы баяндалатын іс-әрекет те, жай күй де белгілі бір мезгілде бола бастағандығына бұл мысал дәлел екен. Екінші, бағыныңқы компонент, басыңқы компоненттегі іс-әрекет жай күйдің мақсатын білдіреді дейді. Көрен қалмақ алғалы, қамап жатыр қалың топ. Яғни, бүгінгі біздің сабақтас құрмалас сөйлем жасаудағы, оның ішінде компоненттер байланысындағы А, Е, И жұрнақтарының және ғалы келі, қалы келі жұрнақтарының өзіндік сабақтас құрмалас сөйлем жасаудағы компоненттерін байланыстырғыш өзіндік қызметіне тоқталдық. Олардың қандай сабақтас құрмалас сөйлем жасауға қатысатындығын атап көрсеттік. Бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды. Келесі дәрісте осы сабақты әрі қарай жалғастырамыз. Яғни сабақтас құрмалас сөйлемнің жасалу жолдарын әрі қарай жалғастырамыз.